Орнадара халқы дана майбалық осылай аталған кітаптың тұсау көсері жақында Жамбыл ауданында өткен болатын. Енді солтүстік Қазақстанның дамуында ерекше рөл атқарған майбалық ауылы жайлы кітап Петропавлдық оқырманның қолына тиді. Асыл мұра орталығы 80 данамен шығарған кітаптың авторы Ахметжан Қуантаев. Бұл еңбек биыл құрылғанына 90 жыл толған елді мекен халқы үшін үлкен сый болды. Майбалық қазір 50-ден сәл ғана артық үй түтінін түтетіп отырған Жамбыл ауданындағы аядай ғана ауыл. Кезінде Төңкөріс ауданының орталығы болған. Қазір ауыл тұрғындарының көңіліне елді мекеннің орта мектепті сақтап тұрғандығы ғана демеу. Петропавлдан 180 шақырым қашықта жатқан мекеннің бір кітапқа жетерлік тарихы бар. Оны осы ауылдың тумасы журналист Ахметжан Қуантаев жинақтап жазып, орны дара жұртыдана майбалық деген атау беріп кітап етіп шығарды. Бүгін облыс орталығында зиялы қауым өкілдерін жиып 408 беттік туындының тұсауын кесуде. Майбалық пен Сәбит ағамыздың тағдыры байланысты болған. Ол кісі сол майбалықтың салынуында куә болған. Мына өмір мектебінде бір тарауы майбалық той деп аталады. Сол майбалық ауылының қалай салынып, кім салып, қандай мынау әсер еткен туралы. Солтүстік Қазақстандағы әр ауыл өзінше тарихтан сыр шертеді. Автор кітаптың іші де орны дара, жұрты дана майбалық деп атой салып тұрған атауына сай болуына баса назар аударған. 3500 жыл бұрын қазіргі майбалық төңірегін кімдер мекен еткен? Кітап осыдан басталады. Киелі мекен тумалардың естеліктері енгізілген, ауылдың езу тартқызар әңгімелері де бар. Архивтен алынған құжаттардан мысалдар көптеп келтіріліпті. Маңайында мекендейтін жан-жануар мен өсімдік жайлы да ақпарат табасыз. Бұл туынды Жамбыл ауданын былай қойғанда солтүстік қазақстандық әр азамат жастанып оқитын кітап дейді бетін парақтағандар. Бұл майбалық ауылы кезінде Төңкөріс ауданының орталығы болған. Сол төңіректегі бүкіл қазақ ауылдарының басын қосқан ауыл болатын. Сондықтан оның біздің облыс өміріндегі маңызы өте ерекше ауыл. Соның тарихын жазу ол оңай емес, көп ізденісті талап етеді. Автор соның бәрін ізденген. Орны дара жұрты дана майбалық кітабы 80 данамен басылыпты. Автор сұранысқа байланысты тағы да шығаруға болады деп отыр. Ақбөпе Тәңірберген, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.